Тұз бен тұзды көлдер қазақ халқының таным түсінігінде киелі, қасиетті деп қабылданады. Оның мәні халыққа кеңінен мәлім. Қазақстанның кең байтақ аумағында ірілі ұсақты 48 мыңнан астам көл бар болса, соның бірі Атырауда орналасқан Индір тұзды көлі. Индір аумағында орналасқан тұзды көлдің адам ағзасына, адам денсаулығына пайдалылығы бұл бірінші кезекте оңалту бағытындағы бағытқа өте пайдалы. Себебі мынау тірек қимыл органымен ауыратын науқастарға, миына қан құйылу жағдайынан кейінгі оңалту бағдарламасын өтетін науқастарға, сонымен қатар йод жетіспеушілігі бар науқастарға, нерв талшықтары зақымданған науқастарға, буын ауруымен ауыратын науқастарға бұл тұзды көлдің рафасы, балшығы пайдалы болып табылады. Жағалаудың әр жерінен емдік балшығы бар шағын шұңқырлар көрінеді. Юра, бор дәуірінде пайда болған десетін қара балшық тұзға сіңіп шіріген жәндіктермен құстардың сүйегінен өсімдіктер қалдығынан түзілген. Қан қысымы бар кісілерге болмайды, жүрегі ауыратын кісілерге болмайды. Ол тұзды суға шомылуға болмайды, ана қара балшыққа емделуге болмайды. Неге десеңіз, күкірт сутегі бар. Иә, сондықтан оған болмайды. Тек қана 10-15 минут ем алу керек, басқа көп болмайды. Ем алатын мезгілі шілденің 15-нен 15-ші тамыз аралығында, 10-нан 12-ке шейін күндізгі, сосын түстен кейін сағат 3-тен 5-ке шейін. Сол мезгілдер ыңғайлы алуға әрі зиян емес. Қара балшықтың ішінде кішкентай ғана құрттар жүреді. Сол құрттың пайдасы өте мол. Жаңағы біздің енді тұзды көлдің тұзыменен балшығы калий, магний, натрий, бром деген химиялық элементтерменен бай. Ағайдың болып ұзын шұбақ жатқан тұз көлі көз қарықтырады. Таудан сылдыр аяққан сап-салқын бұлақ суы денеңді қалтыратады. Десе де шыр жұмсақ. Ал көл суы көктемнің өзінде жылы күйін жоғалтпайды. Денеде шараның, не масаның шаққан іздері болса, су оны бірден ашытып, өзінің тұздылығын байқатады. Жергілікті мамандардың айтуынша, тұзды күмбез таудың 34 метр тереңдігінде су қоры бар. Таудың сазды қабаттары арасынан шыққан күркіреуік деп аталатын бұлақ суымен тұз көлі толығып отырады. Тұзды көл орналасқан аумақты құдды бір ақ алқап дерсіз. Өйткені мұнда тұздың әсерінен кристалдар түзілген. Бұл құбылыс келушілерді ерекше әсерге бөлейді. 250 мың шаршы шақырымды қамтитын Атырау облысы Индір ауданындағы ғажайып жердің бізге мәлім сыры осы.